Биыл далада кей көбейгенімен жаз малға оңай тимеді. Қуаңшылық салдарынан төрт түлік қоң жинай алмай жаздың өзінде көтерем болып қалды. Қолдағы жан жануар осындай күй кешкенде көктегі құстың жайы не болды? Оны әріптесім Наргиз Бекмағанбетовадан білейік. Қос жолының үстінде миллиардтаған жұлдыз шоғырланған. Ал астында алтын, күміс, рени, осмий секілді минералдар жатыр. Екі ортадағы қуатты өріс құс жолы. Қаз үйрек, аққу-тырна жылы жаққа осы ауа ағысы арқылы жылдам әрі жеңіл ұшып жетеді. Құс атаулыға осы жол бағыт сілтейді. Бірақ аспанда қалықтап ұшқан құстың нақты санын есептеу оңай емес. Мысалы, қорғалжын қорығының өзінде 300-ге жуық құстың түрі бар мысалы. Әрине, біз кең байтақ Қазақстанда, осында байтақ елде мыңдаған осы құстың түрі бар мысалға да. Бірақ жаңағы біздегі мына экологияның өзгерісінен табиғатта мына көлдердің, өзендердің көлемі азайғандықтан құстар аз келіп жатыр. Содан кейін оның мына мұнай саласында газға байланысты орындарға араласқанын байланысты өзі құрам өзгеріп, мысалға Атырау, Каспийдің Атырау жағында мысалы құс биоразнообразияда үлкен өзгеріс бар, жетіспеушілік бар. Климаттың өзгеруі құстардың да маршруттарының өзгеруіне әкеп соғып жатыр. Мысалға кейбір құстарды бізде мына дүниежүзілік ұйымдар бар, осы құстардың миграциясының маршрутын қарап отыратын. Сол маршруттарының өзгеріп жатқанын да көріп жатырмыз. Яғни ұшу уақыты кешігіп жатыр, маршруттар жаңа точкалар пайда болып жатыр, ұшатын. Сондықтан мына климаттың өзгеру бүкіл экосистемаға, бүкіл қоршаған ортаға өзінің әсерін тигізеді. Экологтар құстардың жайына алаңдағанмен мамандар жағдайдың бақылауда екенін айтады. Әрине, бірнеше шекараны кесіп өтетін қанаттылардың ауру тарату жағынан қауіпті екенін ешкім жоққа шығармайды. Дегенмен ұшқан құс үнемі бір жолмен жүре бермеуі де мүмкін. Орнитологтардың айтуынша, кейде қанаттылардың қоныс аударуында бағыт-бағдарында ауытқулар болып тұрады. Бұл қалыпты жағдай. Құстар қысты күні жыл жаққа қайтып, жазды күндері кейін қайтып келеді ғой. Осы республикамыз мына Ақмола, Қостанай, Қарағанды облыстарының және мына солтүстік Қазақстан облыстарының төңірегінде құстардың миграциялық жолдары болып табылады, яғни қоныс аудару жолдары. Олардың ауа райына байланысты өздерінің жолдарын таңдап отырады, ал нақты тұрақты түрде өтіп отыратын ондай жолдары жоқ негізі. Ұшқан құстың да өрісі оның амандығы бақыланып отырады. Ол үшін арнайы торға түскен жабайы құсты зерттеп, сақина салып, қайта босатады. Қазіргі уақытқа дейін елде қанаттылардың 395 түріне, яғни 2,5 миллион құсқа сақина салынған. Осы сақина арқылы құстар әлемін зерттей аламыз. Окольцовано более 2 миллиона птиц. Бүгінгі таңда Қазақстанда 395 түрдің 2,5 миллионға жуық даралары сақиналанып, 203 құс түрінен 11298 сақина қайтарылды. Суда тіршілік ететін құстар, яки қоқиқаз, құмсалғыштар, пеликандар, қаздар мен үйректер сулы батпақты жерлерге қоныс аударды. Олар Арал теңізі мен Торғайдың төменгі ағысы арқылы өтеді. Немесе Орал алқабы мен Каспий теңізі арқылы қоныс аударады. Ол жерден қыста Иран мен Пәкістанға ұшады. Тағы бір бағыты бұл орталық теңіз қорғалжыны мен Балқаш Ыстықкөл көлі жүйесінен Алакөл арқылы өтеді. Әрі қарай Үндістанға жол тартады. Мамандардың айтуынша, құс атаулының санында жыл сайын өзгеріс болып тұрады. Оның себебі табиғат апаты, ауру сырқау, жыртқыштарға жем болу, аңшылардың әрекеті сынды факторлар. Бірақ биыл құстарға табиғаттан, яғни қуаңшылықтан қауіп төне қоймаған. Өйткені солтүстік өңірлерде құрғақшылық болған жоқ. Сол себепті саны азайды деуге келмейді. Керісінше көбейе түскен. Жылда құстардың саны өзгеріп отырады. Көбіне қазіргі уақытта ұдайы өсуде негізі. Жалпы Қазақстан Республикасының аумағында 400-ден астам құс түрлері мекендейді. Оның ішінде аңшылық объектісі болып табылатын 59 түрі бар. Оларға қуаңшылық әсер еткен жоқ ешқандай да. Және қуаңшылықтан зардап шеккені туралы ешқандай хабарда фактілерде тіркелген жоқ. Елде жазды күні құс санының аз болмайтын экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің есебінен де байқауға болады. Қаз 5 миллион, ал үйрек тіпті 10 миллионға жуықтайды. Қасқалдақ 2 миллионнан асса, құмсалғыш 2 миллионға таяу. Сонымен қатар сардаладан 600 мыңнан аса кекілік, 360 мыңдай бөдене, 34 мыңның шамасында қырғауылды көруге болады.
Тізе берсеңіз құс көп. Тек айдынымыз су алмай, көкірай белдеріміз жайқалып тұра берсе дейсіз. Қарашада бұлтқа ілесіп кеткен қазы үйрек ақ қуытырына көктемде оралады. Өйткені құс ұясын біздің өңірге салады. Осы өлкеде аяқтанып, осы кең далада қанаттанады. Миллиондаған құстың туған жері де осы сары дала. Наргиз Бекмағанбетова, Ержан Қанапиялы, Жандос Сұлтанғазы, хабар 24.